Бөлі адандық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығында мектеп оқушылары және жасыл ел ұйымының мүшелерімен адам өмірімен денсаулығы баға жетпес байлық тақырыбында дөңгелек үстел өтті. Бөлі аудан аумағында маусымның 19 мен 23 аралығында адам өмірімен денсаулығы баға жетпес байлық акциясы өтуде. Осыған орай жастар ресурстық орталығында жастармен түрлі мамандардың қатысуымен кездесу ұйымдастырылды. Өскелең ұрпаққа өмірдің, денсаулықтың, қауіпсіздіктің құндылығын жеткізу мақсатында ұйымдастырылған жиында түрлі тақырып қозғалды. Оған медицина қызметкерлері кәсіподағының төрағасы, еңбек ардагері Алибек Тұрғанов, полиция бөлімінің әйелдерді қорғау жөніндегі инспекторы Салтанат Омарова, Ақсай жастары қоғамдық бірлестігінің психологы Ботагөз Байқадамова, сөз дәрігері Жанат Ершімова, білім беру бөлімінің бас маманы Елена Калинка қатысты. В рамках данной акции на территории района. Аталмыш акция аясында аудан аумағында жергілікті атқарушы органдармен семинарлар, тренингтер, дөңгелек үстел және брифингтер ұйымдастырылмақшы. Акцияның мақсаты тұрмыстық зорлық-зомбылықтың, отбасындағы зорлық-зомбылықтың алдын алу және онымен күресу бойынша атқарылып жатқан шаралар туралы халықты ақпараттандыру, осы мәселеге қоғамның назарын аударту. Шараның мақсаты аудан тұрғындарын тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу, соның ішінде әйел адамдардың өмірі, қауіпсіздігі туралы ақпарат беру. Осыған байланысты бүгін жастар ресурстық орталығында дөңгелек үстел өтпекші. Сонымен қатар Бөрлі ауданының тұрғындарын ақпараттандыру бағытында жаднамалар таратылады, тренингтер өткізіледі және дөңгелек үстелдер. Бұның барлығы жалпы қазіргі уақытта болып жатқан тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу. Шара барысында аудандық емхананың сөз дәрігері шылым шегу қоспалары мен алкогольдің зияны туралы айтты. Сондай-ақ қатысушыларға тұрмыстық зорлық-зомбылық жасағаны үшін әкімшілік және қылмыстық жауапкершілікке тартылатыны, оның ішінде 5 тәуліктен 15 тәулікке дейін қамауға алу көзделгені хабарланды. Анаргүл Көшербаева, Майя Мирова, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ телеарнасы.